не істеу керегін білесің, қалай өзгеру керегінде. Бірақ өмірім өзгермей жатыр. Неге? Себебі білім жеткіліксіз. Өзгеріс кітаптан емес, мотивациядан емес. Өзгеріс мидан басталады. Сен жалқау емессің, сен әлсіз емессің. Бірақ дәл қазір сен миыңды қалай өзгертуге болатынын толық қолданбай жүрсің. Адамның миы ойлау үшін емес, тірі қалу үшін жаратылған. Ертеде жыртқыш болды, аштық болды, суық болды. Сол кезде мен мына сұрақтарға жауап іздеді. Қауіп бар ма? Қашу керек пе? Тығылу керек пе? Керең ойлау емес, жылдам реакция маңызды болды. Сондықтан мидың бірінші міндеті тірі қалу. Ал мен кіммін? Өмірдің мәні не? Мен қалай өзгере аламын деген сұрақтар екінші орында қалды. Ми өзгерісті қауіп деп қабылдайды. Себебі ол белгісіздікті ұнатпайды. Сол үшін ми сені ескі әдетке қайтарады. Ми қауіп пен қауіпсіздікті ғана таниды. Оған сенің арманың маңызды емес. Оған бір ғана нәрсе маңызды. Сен тірі қалдың ба, жоқ па? Мидың ішінде 3 қабат бар. Бірінші қабат – рептилия миы. Бұл мидың ең ескі бөлігі. Ол дамуды ойламайды, арманыңды түсінбейді, логикамен жұмыс істемейді. Бұл ми. Ол қауіпті бір сәтте анықтайды. Ол қашу, күресу немесе қатып қалу реакциясын іске қосады. Бұл ми ойланбайды, логика қолданбайды. Оның басты сұрағы біреу: қазір аман қаламын ба? Бұл автопилот. Екінші қабат – эмоция миы. Бұл сезімдер мен естеліктерімізге жауапты ми бөлігі. Бұл ми. Ол өткенді сақтайды. Бұрын болған жағдайларды және сол сәттегі сезімдерді есте сақтайды. Жаңа жағдайды көргенде бірден бұрын осындай болды ма деп тексереді. Егер өткенде жаман тәжірибе болса, қорқыныш немесе сақтық тудырады. Ал егер жақсы тәжірибе болса, жайлылық пен сенім береді. Үшінші қабат – саналы ми. Негізгі қызметтері: ойлау, таңдау жасау, өзгеру қабілеті және болашақты елестету. Бұл маңдай бөлігі. Адамды өзгертетін жалғыз жер осы. Себебі тек осы жерде адам өзін байқайды, таңдауды өзгертеді және жаңа болашақ құрады. Өзгеріс автоматты түрде болмайды. Ол саналы мимен жасалады. Мәселе қайда? Адамдардың 90%-ы бірінші және екінші қабатпен өмір сүреді. Яғни автомат, әдет және реакция режимінде. Сондықтан адам мен өзгергім келеді дейді. Бірақ сол баяғы әрекетті қайталай береді. Адам күнде бір оймен оянады, бір әрекет жасайды, бір нәтиже алады. Бұл автомат ми. Бұл әдет. Ал сен басқаша өмір қаласаң, сол сәтте саналы ми оянады. Бұл шешуші сәт. Ескі әдеттен шығу, жаңа ой таңдау және басқаша әрекет жасау. Бірақ дәл осы жерде ми қарсы шығады. Неге? Жаңа ой белгісіз. Белгісіз рептилия миы үшін қауіп. Сондықтан қорқыныш келеді, күмән пайда болады және кейінге қалдыру басталады. Бұл әлсіздік емес. Бұл ми жұмысының табиғи заңы. Өзгеріс деген қауіпсіздіктен саналы түрде шығу. Оны жасай алатын жалғыз ми бөлігі саналы ми. Сонда адам қалай өзгереді? Саналы ми арқылы. 3 қадамдық ғылыми формула. Аңғару. Бұл оятқыш сияқты. Сол сәтте сен өзіңді байқайсың, автоматтан шығасың және миың оянады. Осы кезде саналы ми қосылады. Екінші – пауза. Пауза бұл тоқтау. Айқайламай тұрып, жауап бермей тұрып және қашпай тұрып. Бар болғаны 1 секунд. Сол 1 секундта не болады? Әдетте ми автоматта істейді. Қауіп бар деп ойлайды, тез реакция береді және ойланбай әрекет етеді. Бұл тірі қалу режимі. Қарапайым мысал. Біреу бірдеңе айтты. Бұрын бірден жауап беріп, кейін өкінетінсің. Енді 1 секунд пауза жасайсың, тыныс аласың, ойланып, саналы жауап бересің. Пауза әлсіздік емес, пауза күш. Үшінші – жаңа әрекет. Ми жол сияқты жұмыс істейді. Бұрынғы әрекет ескі жол. Мысалы, айқайламай тыныш сөйлеу
немесе кейінге қалдырмай 2 минуттан бастау. Сен жаңа әрекет жасағанда ми жаңа жол сала бастайды. Бұл жаңа нейрондық байланыс. Басында ол ыңғайсыз және қиын сезіледі. Бұл қалыпты. Жаңа әрекетті қайталасан, жаңа жол күшейе түседі, ал ескі жол әлсірейді. Сөйтіп жаңа әрекет жаңа ойды, ал жаңа ой жаңа менталитетті қалыптастырады. Адам ойлау үшін емес, ойлауды үйрену үшін жаратылған. Ойлау талант емес, ойлау жаттығу. Кім ойлауды үйренсе, сол өмірін өзгертеді. Сол сәттен бастап, адам өз өмірін өзі жасайды. Көп адам өмірін тағдыр деп ойлайды. Ал шын мәнінде, ол байқалмаған ойлардың нәтижесі. Ой тек ой емес, ол бағыт. Ал бағыт өзгермейінше, жол өзгермейді. Көп адам өмірін өзгерткісі келеді, бірақ өзгермейді. Біз оны жалқаулық дейміз, әлсіздік дейміз. Бірақ шындық мүлде басқа. Сенің проблемаң жалқаулық емес. Сенің проблемаң миыңды қалай жұмыс істетуді білмеу. Арман, қиял, өзгеріс, ғылым. Адам ойлау үшін емес, тірі қалу үшін жаратылған. Бірақ саналы адам тірі қалудан жоғары тұра алады. Ешкім келіп өміріңді түзеп бермейді. Себебі бұл сенің жұмысың, сенің бағытың, сенің таңдауың.